Вот очередная яма. Атсын білет қалай ұстау керек. О, сразу сколько там? Штуки 5. Пока аударып отыршы жерге. Вот помыслим. 5 штук поймем сходу. О, еще штук. Сколько? Штук 6. Ничего себе. Қарабақтар жоқ әлі, қазір қарабақтар бар. Во, еще. О, 8. О, пожалуйста. О, ничего себе. Сколько здесь? Штук 5 еще, да? Во, смотри, лей. Осы ғой, на, істеймін. О, еще вон. Ничего себе, сколько. 10, наверное, за раз. Молодцы. Когда что? Карта вра? О, еще, блин, штук 5. Сколько наловили уже сходу. Ой, блин, нифига себе. Прилично здесь. Бурьямадан, блин. Ё-мо, еще сколько? 2 штуки, 3 штуки. Еще кормить это. Мына жағын неткен жоқсың. Смотри, штука. Оба. Анда бар ма балық? Бар, анда алып бар. Кетеңге. Машинаның артында бар пакетте. 6 вагонда. Не, молодцы. Қайда? Бар анда әлі қаншама алу керек. Қалай алайын? Әкел. Мына жақты көрші, мына жақты алған. Насос бар ғой, бері качаем нахуй. Асты длинная еще, қадалып. Давай, давайте, перекачаем. Что надо? Давай. Ананда сөйтіп